Оңтүстік өңірдегі кәсіпкерлердің бірқатары қазір өз жерімізде өсірілген жемісті өңдеп көрші елдерге экспорттай бастады. Мәселен, Түркістан облысынан алма жүзім секілді өнімдер Ресейге экспортталуда. Кәсіпкер Болатбек Нәжімеденұлы биылдан бастап жемісті өсіріп қана қоймай, оны өңдеуге көшкен. Өңделген өнім, яғни түрлі жеміс шырындарын Қытай мен Біріккен Араб Әмірліктеріне саудалауды жоспарлап отыр. Жемісті экспорттаудың қыр-сырын жақсы білетін кәсіпкер әрі бағбан қазір бізбен тікелей қосылымға шығуға әзір. Болатбек Нәжімеденұлы, қайырлы таң. Сізге қояр бірнеше сұрағымыз бар. Біз қазір аграрлық саладағы қазақстандық өнімдерді экспорттау жайын қозғап отырмыз, иә? Бірқатар біздің ет өнімдерін сапалы деп айтса, енді бірі картоптың сапасы төмен деген пікір айтады. Жалпы алатын болсақ, шетел нарығында жұмыс жасау қаншалықты оңай немесе қиын? Шетел тұтынушыларынан қандай өнімдерге сұраныс жоғары? Саламатсыздар. Бұл енді сыртқы нарыққа шығудың өзі оңай или болмаса жеңіл деп или ауыр деп айтуға болмайды. Оның өте көптеген факторлар бар. Оның ішінде ең бастапқы фактор бұл бәсекелестік. Бәсекелестікте ол жерде басқа елдерде нарықта барғанда тек қана сапамен аламыз, бағамен аламыз, өнімнің көлемімен аламыз. Егер осы үш факторды орындасақ, біз енді орнымызды белгілі жерде сатуға жағдайымыз бар. Ал енді тағы да бір айта кететін нәрсе, қазір біз көп шетел аралап жүрміз. Сол кездерде қазіргі жағдайда тұтынушылар мынау неден шаршаған, консерванттардан химияда қосылған және мына қант көп қосылған, сондықтан бәрі түгел мына эко, органик дейді, био дейді, сондай тауарларға өте көптеген көзқарасты күшейтіп осы тұтынушыларға жеткізу мәселесін қойылып жатыр. Енді осы мәселе бойынша үкімет бізге өте көп сондай талап қоюда, көмектесуде. Егер осы талаптың бәрі дұрысталып жетіп жатса, біздің Қазақстаннан шығатын тауарлардың орны сыртта, нарықта өте көп болады деп ойлаймын. Сондықтан біз осы бағытпен жұмыс істеуіміз керек. Тағы да айта кететін нәрсе, бұл бәсекелестік. Ол жерде сыртқы нарықта бізден басқа өте көптеген тауар өндірушілері бар, басқа елден келетін. Біз егер солармен тайталасып, солардан артық жұмыс істеп сапасын дұрыстайтын болсақ, сол кезде ғана біз орнымызды таба аламыз. Ал енді бізде шығарылатын өнімдердің бәрін түгел, оның бәрін осы жағдайға жеткізу мәселесі, ол енді өзіміздің қолымызда. Енді бір сұрақ, сіз басқаратын шаруашылық өндірісте соңғы үлгідегі технологияларды енгізіпті, иә? Айтыңызшы, қандай науқаулар жетістіктерін енгізілді, қандай нәтижеге қол жетті? Біздің мынау қазіргі егіп отқан, пайдаланып отқан бауымыздың тек қана жеміс шығару емес, оны сақтай білу, оны сұраптау, өңдеу және жеткізу. Біз осы барлық мәселенің бәрін бір жерде басын қосып, соңғы технологияның бәрін пайдаланып, осы жетістікке жеттік деп айтуға болады. Өйткені біз тамшылатып суару бар өндірген кезде алманы. Оны бізге жылына үш рет сырттан, Еуропадан, Италиядан келетін агрономдарымыз бар. Өте көптеген өздерінің консультацияларын бәрін беріп, біздің жаңағы агрономдарға сай керек өте құнды өздерінің ақылдарын беріп, біз сол мәселемен арыға жүреміз. Және біз өзіміздің осы тауарды сақтау үшін мұзатқыш қондырғыларын орындатып, арнайы газовый среда дейді, сол жерде реттегіш газдалынған ортаны. Соны дұрыстап қойғанбыз. Өте үлкен сложный технология дейді, соның бәрін түгел дұрыстағанбыз. Және оны өңдеу, қазіргі біздің шығарып отқан өңдеп жатырмыз. Өте 100% органикалық тауар. Қазіргі жағдайда бүгін осы Түркістан облысында, Шымкент қаласында уже тұтынушыларға жеткіздік. Одан да артық басқа облыстарға қазір жетсеміз, сыртқы нарыққа шығамыз. Қазіргі таңда біз енді өзіміздің өнімді тек қана Ресей емес, мынау Қытай елімен, араб елдерімен келіссөздер жүргізіп, сол жаққа жеткізу жұмысын атқарудамыз. Былай қарасақ, енді біз өзіміздің түгел осы жұмысымызды кішкентай ғана сауда логистикалық орталығын ашық десек болады. Жаңа тағы айта кетейін, біз тек қана тауар өндірмейміз, оны сақтай аламыз және жеткізе аламыз, өңдей аламыз. Сондай бүгін жұмыстардың бәрін ұйымдастырып, кейінгі ноу-хау, кейінгі технология барлық түгел пайдаланып, соның бәрін іске қостық. Бұған өте көп мынау ауыл шаруашылық министрлігінің кейінгі шыққан бағдарламаларына сай
көмегіне сай осындай жағдайға қол жеткізуге өте көмек көп дейді. Соның арқасында қазір біздің товарымыз бәсекелестікке шыдай алады, органикалық товар және бағасы да көлемі де жеткілікті. Бүгінгі таңда біздің өндірген өніміміз былтырғымен салыстырғанда 4 есеге асты. Яғни былтыр мысалы 1 гектардан 1,7 миллион теңге тауар алсақ теңгеге, биыл 7 миллионнан аса теңгеден астық. Енді жыл тағы да одан да көптеген үлкен жетістікке жетеміз деген ойымыз бар. Сұхбатыңызға рахмет, кәсібіңізге береке тілейміз. Біз жаңалықтарымызды жалғастырайық.